Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Есім Қарамырзаев Қалымжан Алпамысұлы. Мен жалпы химия пәнінің мұғалімі болып табыламын. Қазір сіздерге мен үй жағдайындағы сүт сапасын анықтау деген тақырыпты қозғаймын. Бұл жоба бойынша менде негізгі екі мақсат қойдым. Бірінші, зерттеушілердің, яғни оқушылардың зерттеушілік дағдысын қалыптастыру. Бұл жерде оқушыларда химияға қызығушылығын арттыру деген мақсат қойылды. Екінші мақсатым ол тұтынушылардың тауардың сапасын үй жағдайында анықтай білу. Яғни сіз барлығымыз осы жерде қандай да бір тауарды тұтынушымыз. Кейбір жағдайларда бізде болады, бір мысал сүт болсын, бір напиток болсын, сусын болсын, оның качествосын, сапасын, қаншалықты бұл сапалы деген секілді нәрселер болғанда біз интернеттен іздейміз, қандай да басқа бір ресурстарын іздейміз. Яғни осы жерде екінші мақсатым осы тұтынатын адамдарға более қолжетімді мәліметтер дайындау деген. Бұл жерде енді жалпылама тақырыптың пәнаралық байланысын қарастырсақ, сүттің сапасын анықтауда біз бірінші география пәнін, биология және химия пәндерін өзара сабақтастығын қарастырамыз. География пәні бойынша осы сүттің қандай да бір брендін біз алатын болсақ, оның өндіретін орны, логистика деген секілді мәселелерін қарастырып өттік. Ал биология пәні бойынша біз адам ағзасына беретін макро-микроэлементтер, сүттен келетін элементтерді қарастыра аламыз. Ары қарай химия пәні бойынша біз оның сапасын анықтауда ең қарапайым эксперименттерді көрсетуді жөн санадық. Ең алғашқы бұл сабақты бастағанда мен 2021-2022 жылда статистикаға сүйендім. Ол жерде Google ашып қарайтын болса, Қазақстанда ең көп тұтынатын сүттің несі, бренді ол Петропавловск деген сүті, ол 15%-ке шаққан. Кейін бұл сабақты бастар алды, бір аптада мен оқушылардың арасында жабық Telegram каналында опросник жасалды, сауалнама. Ол жерде сіздер бірнеше мына жағдайда Google-дан іздегендегі топ деген сүт өнімдерін, точнее брендтерін алып сауалнамаға қойдым. Қандай сүттерді сіздер жиі қолданасыз деген. Осы жерде де Петропавловск деген сүттің пайызы көрсетіп тұр, 53%. Сабақтың үстінде бір ғана брендті ала аламын, себебі қалған брендтерге мен оқушылардың өздеріне эксперимент жасауға мүмкіндік бердім. Енді бұл жерде жаңа Петропавловск зауыты бойынша география тұрғысын айтқанда география зауыттың орналасуы, қандай завод айналысады деген секілді мәліметтер қысқаша айтып өттім. Ары қарай биология тұрғысынан жалпылама біз айтамыз, сүт деген кезде кальций деген элементті жайлы қарастырамыз, оның күнделікті нормасы адам ағзасында болатыны, қандай аурулар егер аз болатын болса немесе көп болған жағдайдағы суреттер арқылы, осы информациялар арқылы көрсете алдым. Ары қарай жалпылама химия тұрғысына келгенде бірнеше параметрлерді химия сабағын беретін химик мұғалім немесе қарапайым сіздер тұтынушыларда көрсете алатын жағдайлар бар. Олар бірінші судың құрамына крахмалдың қосылуы. Жалпылама любой сүттерде көп жағдайда крахмалды қосады. Себебі ол жерде сүттің қоюлығын, түріне густ береді және дәміне тәттілік береді. Ол крахмалды қосқан анықтау үшін бізге қарапайым йодты қосу арқылы анықтасақ болады. Кішкене көмектесер аласыздар ма? Жағдайда. Газ сіздерге де дәл мысалға Петропавловск деген сүт таппадым. Айналайын деген сүттің мысалында газ сіздерге осы экспериментті көрсетсек. Бұл жерде крахмал болатын болса сүтте жалпылама оны түсінен қарауға болады. Бірінші қатты ақшылдау болу керек. Екіншіден йод қосқан кезде бізде йод қосқан кезде бізде кішкене көгеру керек. Егер мына жағдайда қарайтын болсаңыздар, жарайды, көріне ма? Мына жағдайда қарайтын болсаңыздар, йодтың бар, йод арқылы біз крахмалдың бар жоғын анықтауға болады. Егер крахмал болатын болса, крахмалды бізде амилоз деген фигмент бар, ол йодты көк түске айналдыру қарайды. Біздің жағдайда онда көк қаны түс ешқандай пайда болған жоқ. Значит, мына сүтімізде крахмал қосылмаған деп қарастыра аламыз. Былай істесек өтініш, адамдар қызық болып отыр ғой деймін. Араларынан біреу өтіп, жаңағы көрсетіп қойсаңыз түсін. Тәжірибеде. Келесі бізде. Мына жағдайда бізде түрлі консерванттардың қосылуы. Консерванттар бізде не үшін қосылады? Біріншіден срок конусын ұзарту үшін көп жағдайда сүттің бізге өнім өту үшін өндірушілерге оның срок конусын көп қарастыру керек. Яғни кейбір жағдайда бізде карбонат пен гидрокарбонат аниондарын қосу арқылы сүттің сақталу мерзімін арттыра алады.
Енді оны тексеру үшін үй жағдайында өте қарапайым эксперимент жүргізе аламыз. Өзіңіздің таңдаған сүтіңізге любой магазиннен алынатын бізде сірке суы, яғни уксусының кислота дейміз, 6%, 7% и так далее 70% кейін кештей береді. Мен жағдайымда енді табылғаны қазір. Мен Алматы қаласынан келіп отырмын. Қазір енді өкінішке тапқан нәрсем осы 70% болды. Кішкене иісі әсер ету мүмкін сіздерге. Енді мына жағдайда қарайтын болсаңыздар, егер консерванттар болатын болса, карбонат немесе гидрокарбонаттар болатын болса, мұны көпіру керек еді. Себебі CO2 газы бөлінеді. Сірке қышқылымен әрекескенде бізде CO2 газы бөлінеді. Біздің жағдайда бұл көпірмеді. Значит, бұл сүтте ешқандай консерванттар, гидрокарбонат пен карбонат иондары жоқ деген түсіндіреді. Келесі бізде көп жағдайда мысалы бұл қалай айтамыз? Қолдың үсті деп айтамыз, иә? Қолдың үстіне алғанда, о, су қосылған, мынау дәмі былай деп айтып атамыз, иә? Ол жағдайда су қосылған қайдан білеміз? Суды қосылған білу үшін бізге сол алған сүтімізге кәдімгі аптекеден сатылатын этил спирті бар. Этил спиртін алып, сүтке қосатын болсақ, бізде пайда болады. Іріндіктер пайда болу керек. Егер су көп болатын болса, су қосылған болса, шын мәнінде ол белгілі бір уақытта, ұзақ уақыт алады іріндік пайда болу. Біздің жағдайымызда чөті мынау іріндіктер әлі пайда болып жатқан жоқ. Мысалға, осы арқылы бізде айтады, егер тез іріндіктер мына жағдайда қоймалжындап кішкене іріндік пайда болатын болса, аши бастаса, ол судың деңгейі көрсетілгендей болу қажет. Егер сізде сіздің спирт қосқан кезде іріндік тез пайда болмай, ашымаса, ұзақ уақыт алатын болса, ол значит, оған су көп қосылған белгілі мөлшерінен. Бұл эксперименттер осылай қарапайым үй жағдайыңызда сіздер дайындай аласыздар. Мұнда су бар деген сөз бе, жоқ деген сөз бе? Сөз бар деген сөз, иә? Егер мынау сіз көріп тұрғаныңыздай, мынау көбінесе стеклянный шыны ыдыстарда жақсы көрінетін еді негізі. Астарында кішкене тұнғаны іріндіктерін мына жағдайда қарасаңыздар болады, іріндіктер. Онда қатты іріндік көрінбейді. Осыған байланысты сіздер айтасыздар, что тез пайда болмағандықтан спирт қосылған кезде спиртте ол ашиды. Жақсы жері сүттің. Ол ашу жағдай бізде қатты көрініп тұрған жоқ, өздеріңіз байқап көрсеңіздер. Значит, мына сүтте бізге су көбірек деген сөз, иә? Енді тағы да бізде ең жақсы нәрсеміз процентінің майлылығын анықтау. Бізде 2.5% берілген мысалға, иә? Оны қарапайым түрде қалай анықтасақ болады? Бірақ енді бұл үй жағдайында қатты точный сандарды көрсетпейді. Бірақ сізде жобалап плюс минус 0.2% разницада сіз үй жағдайыңызда мына қолданып отқан сүттің майлығын анықтауға болады. Ол үшін қайтесіздер? Осы сүтті аласыз да, минимум 8 сағат бір күн тәулік аралығында сіз қойып кетесіз. Яғни холодильникке қоясыз немесе қандай да бір жерге қойып кетсеңіз, ол сыворотка пайда болады. Сыворотка, осы сыворотка арқылы оның деңгейін анықтайсыздар. Деңгейі 1 мм 1%-ке тең деп қарастырасыздар. Ары қарай сіздерде нақты точный сан керек болатын болса, ол үшін жирамер деген аппарат бар. Оған өкінішке орай ақша төлеу керек, ақшаның нақты санын білу үшін. Енді мектеп кезінде, яғни оқушыларға мына майлылықты үйге бердім, қалған үшеуін дәл осылай көрсетіп, балаларға түсіндірдім. Осы сабақтың нәтижесінде оқушымда бір қызығушылық пайда болды. Бір оқушымда ол қызда мынандай, мен сестренкім мысалы сүт ішкен сайын үстіне қызыл бөртпелі көп шығады дейді. Осыған байланысты ол сүттің сапасын дальше анықтасақ бола ма деген секілді нәрсеге тоқталдық жобаға. Осы қызбен дальше бұны анықтадық. Сөйтсек, ол қыздың лактозаға аллергиясы бар екен. Соған байланысты сүттің без лактозный сүттер бар, балаларға арналған. Сонымен қатар мынандай нәрсе бар, пальмовое масло деген нәрсе бар. Ол көп жағдайда балалардың тағамдарында каша болсын, сүт болсын соған көп қосады. Оның әсері, аллергиялық әсері бере алады. Бірақ өкінішке орай оны мектептің жағдайында біз тексере алмаймыз. Оны арнайы аппараттар арқылы анықтауымыз керек. Біз айтылғандай органолептикалық параметрлер деп атайды. Ол иісі, дәмі, түсі деген секілді. Соларды анықтадық. Сонымен қатар бізде мына оқушыларының жарыстарға қатысқаны, мынау Қазақ ұлттық университетіндегі Фараби әлемі деген жарыс бар, оқушылар мен студенттер арасындағы, сол жерде оқушымның жетістігі. Сонымен қатар осы сабақтан кейін оқушыларда мен сауыма деген қызығушылық артты, оны қайдан білдім? Қазіргі таңда мен өзіміз
неофициальный кружок дейді, 15 оқушыдан тұратын кружогымыз бар. Осы кружокта біз негізгі 4 бағыт бойынша жұмыстар жасаймыз. Бірінші тағамдық өнімдердің сапасын арттыру. Ол жа сүт арқылы бастадық. Ары қарай бізде тек қана көкөніс, бізде жаз келатқаны осы сүтпен шектелмей, ары қарай көкөністер, жидіншедектерін, иондарын шыркасын анықтау деген секілді алда сондай пландар бар. Үй жағдайында гидропоника әдісімен жаға әріптестерімге де айтып жаға бөлісіп жаттым. Ол бойынша да бізде гидрогель арқылы өсіру деген бағыт бар. Ары қарай тұз жылытқыштарын дайындау деген секілді гидрометаллургия әдіспен мысты алу деген секілді негізі бағыттарымыз бар. Айтылған жаға негізгі екі мақсатым, бірінші оқушыларды қызықтыра алдым деп ойлаймын. Оған дәлел ретінде жаға төрт негізгі бақытымыз жайлы айта аламыз. Екіншісі, бұл жердегі бұл енді оқушылардың қазір жұмыс барысында жаға әріптесім Нұрлыбекпен де сөйлесіп жатқан, бізде сайт құру, сайт бойынша ары қарай география деген секілді пәндерде араластырып, жаға негізгі міндетім тұтынушыларға, сізге де, бізге де, бәрімізге де жаңа көкөністің құрамын қалай анықтау болады үй жағдайында, сүттің құрамын қалай анықтау деген, әр интернет ресурстан іздемей, соған готовый бір ресурс дайындау деген алдағы уақытта сондай жобаларымыз бар.